Таразда халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовке арналған мемориалды ескерткіш тақтайшасы ашылды. Игі шара батырдың 95 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Салтанатты рәсімге әскерлер, қоғамдық бірлестік өкілдері, белсенді жастар мен қала тұрғындары қатысты. Сағадат Нұрмағамбетов Қазақстан армиясының дамуына үлес қосып, еліміздің қарулы күштерінің қалыптасуына зор еңбек сіңірген. Бүгін Қазақстан Республикасы тұңғыш қорғаныс министрінің есімі облыс орталығындағы көшелердің біріне берілді. Батырды ұлықтауға өңірдегі барлық әскери бөлімдердің сарбаздары сап түзеп, гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Батырдың атына заты сай болу үшін мектепте 23 мамыр айында бюстін қой енді батырмыз. Бюсті дайын тұр, постаментін қойып қойдық тұғырын. Енді мына үлкен жұмыс болып жатыр. Мен енді кейінгі жас ұрпаққа осы батыр атамыздың тәрбиесін көріп, өсиет өнегесін көріп, тәуелсіз Қазақстанның болашағы үлкен болсын деп ойлаймын.